Қайтыс болған адам кемінде 5 адамның өмірін жалғай алады. Мәйіттің бүйрек, бауыр, асқазан асты безі, өкпе, жүрек сынды сау мүшелері науқасқа өмір сыйлайды. Осыны алға тартқан Жақсылық Досқалиев әр азаматты донорлыққа түсіністікпен қарауға шақырды. Біздің халық дұрыстап көзқараспен қараса екен деген тілегіміз бар. Өйткені адам осы дүниеден кеткеннен кейін оның ағзасы оған керегі жоқ, қажеті жоқ. Ол о дүниеге кеткеннен кейін денесі осында қалатын барлығымыз білеміз. Осы дәрігерлер бар, басқа саланың қызметкерлері бар. Ақтөбенің медициналық кластер орталығында 50-ші трансплантация операциясы сәтті өтті. Әпкесі туған бауырына бір бүйрегін беріп, ажалдан арашалап қалған. 2014 жылы өңірде органдарды трансплантациялауды арнайы бағдарламасы жасалған болатын. Сол уақыттан бері 38 науқастың бүйрегі, 12 адамның бауыры алмастырылды. Майт, адамның майты, ол біздің Қазақстанда 5 адамның өмірін арғарай жалғастыруға көмек тиеді деген, оған біздің көзіміз жетеді, оның ішінде жүрегі бар, өкпесі бар, екі бүйрегі бар, бауыры бар, ұйқы безі бар, және де көзі бар. Мінекей, оның бәрі де трансплантацияға келетін жағдай. Осыған орай барлығымыз талқылап, бүгін бір ұғымға келсек. Батыс аймақта мұндай күрделі операциялар тек Ақтөбеде жасалады. Облыстық көпсалалы аурухананың базасында заманауи жабдықталған бөлімше ашылды. Басында Оңтүстік Корея мен Түркиядан хирургтар келіп, жергілікті дәрігерлерге шеберлік сағаттарын өткізді. Бірнеше операция шетелдік мамандардың көмегімен жасалды. Қазір мұндай отаның ақтөбелік дәрігерлердің өздері де сәтті өткізіп жүр. Соңғы жылдары қайтыс болған адамның мүшесін трансплантациялау тәжірибеге енгізілді. Осы уақытқа дейін 8 бүйрек, 1 бауыр органы көз жұмған адамдардан алынған. Жанар Датқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.